Сәлеметсіндер ме, балалар? Математика сабағы. Бүгінгі өтетін тақырымыз жиындарды салыстыру, тең жиындар. Бүгін біз жиындарды салыстыруды үйренеміз, және қандай жиындардың тең жиындар деп аталатынын білетін боласыңдар. Балалар, сендердің экрандарында қарандаштардың жиыны тұр. Енді қараймыз, оң қолдарында 2 қарандаш, сол қолдарында 3 қарандаш. Екі қолында қарандаштар тең бе? Дұрыс айтасындар, тең емес. Себебі бір қолымызда 2 қарандаш, ал бір қолымызда 3 қарандаш. Ендеше екі жақ жиын тең емес. Несі тең емес? Саны тең емес. Енді сендердің оң қолдарында бір қарандаштан және бір қаламнан тұратын жиын, ал сол қолдарында 2 қарандаштан құралған жиын тұр. Екі жақ жиын тең бе? Дұрыс айтасындар, тең емес. Себебі бір жағымызда біздің қалам мен қарандаш, а екінші қолымызда 2 қарандаш. Яғни элементтері тең емес. Сандары тең, 2, 2, бірақ элементтері әртүрлі. Сондықтан бұл жиындарды біз тең емес деп айтамыз. Келесі суретке назар аударайық. Сенің оң қолыңда 2 қарандаш, сол қолыңда 2 қарандаш. Екі жақ қолыңдағы қарандаштар тең бе? Дұрыс айтасыңдар. Екі жақтағы қарандаштар тең. Себебі сол жақтағы жиында 2 қарандаш бар, оң жақ қолымыздағы жиында 2 қарандаш бар. Сандары да тең, элементтері де тең. Тең жиындар деп элементтері де, элементтерінің саны да бірдей жиынды айтады екенбіз. Тап және салыстыр. Берілген заттардан қандай жиындар құрауға болады? Жиындарды сипаттап, айт және оларды өзара салыстыр. Алдымен жиынның не екенін есімізге түсірейік. Жиын ортақ белгісі бар заттар жиынтығы. Енді қарайық. Бізде алдымызда тұрған заттарда қандай ортақ белгі бар? Дұрыс айтасындар. Біз сары заттардан жеке бір жиын құрасақ болады екен. Түсіне байланысты. Ол сары алма, сары күн, сары бақ-бақ. Тағы да ойланып көріңдер. Ия, дөңгелек. Дөңгелек доп, дөңгелек күн, дөңгелек қызанақ. Тағы бір жиын шықты. Тағы да мүмкіндік бар ма жиын құрастыратын? Ойланып көріңдерші. Жақсы, өте жақсы. Өсімдіктер жиыны. Қияр, қызанақ, алма, бақ-бақ. Міне балалар, біз ортақ бір белгіні тауып, жиындар құрастырдық. Сана және салыстыр. Жиындарды элементтер саны бойынша салыстырайық. Алдымен бірінші қатарларды салыстырып алайық. Бірінші суретте жиында 2 қағаз, екінші жиында 3 қағаз. Несі тең емес? Элементі ме, жоқ саны ма? Тамаша, элементтері тең емес. Екінші қатар. Екінші қатарда 2 ақ қағаз, содан кейін екінші жиында 1 ақ, 1 көк қағаз. Несі тең? Дұрыс айтасындар, саны тең. Себебі бірінші жиында да 2-ю, екінші жиында да 2-ю. Бірақ несі тең емес? Дұрыс, элементі тең емес. Яғни, бізде мына жерде көк қағаз болып кеткен. Яғни, бұны да тең емес деп айтамыз. Үшінші қатар, бірінші жиында 3 қағаз, екінші жиында 3 қағаз. Саны тең. Элементтері тең бе? Элементтері де тең. Міне балалар, біз жиындарды салыстырдық. Жиындар тең бе ойыны? Ал қараймыз. Бірінші жиындағы ойыншықтарға, екінші жиындағы ойыншықтарға. Алдымен санап көрейік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 сандары түгел. Ал енді ойыншықтардың өздеріне қарайық. Яғни бұл ойыншықтар жиынының элементі не? Дұрыс айтасындар, бұл жерде машина, күші, қуыршақ, доп. Я? Ал екіншісінде, оппа, бізде мына жерде доп. Ал екінші жиында үйрек.
ендеше элементтері тең емес. Ондай болса, екі жиын тең емес деген сөз. Тамаша, келесіге қараймыз. Заттардың санына қараймыз. Бұл жерде бізде жидектер. Және ойланамыз, тең бе, тең емес пе, уақыт кетті. Жарайсыңдар. Бұл жерде жиында элементтері де, сандары да тең екен. Ендеше екі жиынды тең дейміз. Келесіге қараймыз. Гүлдер. Ал қарайық, бірінші жиында 4, екінші жиында 5. Элементтері бірдей, бірақ сандары бірдей емес. Ендеше бұл жиындарды біз тең емес деп айтамыз. Жиындарды қалай теңестіруге болады? Сендердің алдыларында екі жиын тұр. Бұл жиындарды қалай атасақ болады? Тамаша, жиһаздар жиыны. Ендеше, бірінші жиында бізде бар екен шкаф, орындық, стөл және кресло. Екінші жиында орындық, стөл және шкаф. Қалай ойлайсыңдар, екі жиын тең бе? Дұрыс, тең емес. Себебі бірінші жиында бізде не бар? Кресло бар. Ал екінші жиында кресло жоқ екен. Қалай теңестірсек болады? Дұрыс, немесе мен бірінші жиыннан кресланы алып тастауым керек, немесе екінші жиынға да дәл сондай кресланы қоюым керек. Сол кезде екі жиын теңеседі екен. Тамаша. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!